Elhamdülillah, elhamdülillahi rabbil alemin, ve salatu ve selamu ala rasulina ve habibina Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, amma ba'd. Assalamu aleykum, hürmetli cemaat. Allah Taala'ga sansız şükürler olsun, Peygamberimizga Allah'ın iyiliklerimin selamları olsun. Ulug' qasiyatli, berekeli Ramazan ayımız barşamızga qutlu mübarek olsun. Osu varaz ayında ustab atkan, barşa varazlarımıza jasab atkan izgi amallarımız Allah kabul etken olsun. Endi bul adildik arab tilinden kazak tiline yengen jalpı endi adilliktin tüsünüge uğumuna keleten bolsak, bükül jalpı jaratılıştın bärine özüne tiyesli akısın berudi bildiredi. Elbette Allah Taala özünün hasiyeti kelamı Kur'an-ı Kerim'de aytqanday: "Estaiz billah, ya eyyuhallezina amanu taqullahu qulu qawlan sadida." Ey Allah'a iman etip Allah'dan korkan pendeler, yani söylesenizler, sözlerinizde tek to'raşılıqta, adillikte, şındıqta söyleyinizler deydi. Mine her bir isimizde, sözümüzde, amalımızda bizde adillik bolsa, osa ayatın arqaray kelesi ayatında "Yusluh lakum a'malakum", yani kaşanda bizden osa isimiz, amalımızda adillik to'ralıq bolsa, bizden hareketimizde, amalımızda durs boladı. Қазақ атамыз айтқандай, сөз түзілмей, іс түзілмейді дегендей, осы сөзіміз түзу болу арқылы біздің әрекетімізде түзу болады. Оның ар жағында "Яғфир ләкум зунубакум", қашанда біздің енді сөзімізде, амалымызда дұрыс болып жатса, Алла Таала Құранда айтқандай, біздің барша күнәлерімізді кешіреді деген. Міне бұл енді жалпы әділдіктің кез келген ортада, кез келген қоғамда біздің сөзімізде, амалымызда, қарым-қатынасымызда жалпы қай жерде осы әділдік бар жерде тепе-теңділік болады. Енді әділдіктің бұл қарама-қайшылығына келетін болса, кез келген нәрсенің өзінің қарама-қайшылығы бар. Әділдіктің қарама-қайшылығы бұл зұлымдықты болып есептеледі. Жалпы енді бұл әділдікті үшке бөліп қарастырсақ болады. Біріншіден Алла Субханаху ва Тағалаға деген әділдік. Бұл Алла Субханаху ва Тағаланы бар деп, бір деп мойындау. Алла Тағаланың сізбенбізге бұйырған бұйрықтарын, ғибадаттарын орындау, Алла Тағаланың сізбенбізді тыйған амалдарынан тыйылу, тек Алла Субханаху ва Тағаладан жалынып, Алладан сұрау. Міне осындай сізбенбізді жоқтан бар етіп жаратқан, осындай ұлық нығметтерді, сондай бір сансыз есебі жоқ жақсылықтарды Алла Тағала бізге берген Аллаға енді біз осындай Алланы қойып басқа нәрседен сұрауымыз бұл әділдікке жатпайды. Өйткені Алла Таала сондай жақсылықтарды бізге бере тұрған Аллаға асырып басқа нәрседен сұрауымыз бұл зұлымдық болып есептеледі. Алайда енді екінші бұл адам баласының өзіне деген әділдігі. Яғни бұл қалай десек, Алла Субханаху ва Тағала мынау бізді жаратқан ұлық жаратушы Жаббар иеміз, бұл өзімнің денем, не істесем де өзім білемін деген нәрсе, яғни бұл Алла Субханаху ва Тағаланың жаратқан жаратылысына қиянат жасау. Мысалы денемізге өзгеріс ерту деген сияқты, ар намысымызға қиянат жасау. Түптің түбінде сол амалдарымыздың зардабынан біз зиян шегіп жатамыз. Түптің түбінде Алланың күнәсіне, қаһарына ұшырап жатамыз. Сондықтан да осындай Алла Субханаху ва Тағаланың берген нығметіне әділдік танытуымыз. Одан кейін үшінші жалпы ортаға, қоғамға деген, яғни адамдардың мен біздің қарым-қатынасымыздағы әділдігіміз. Олармен дұрыс сөз сөйлеу, олармен жақсы қарым-қатынасты болау, кісінің ақысын жемеу, тіпті мынау адамдардың арасында да бір сөз айтқан кезде, бір үкім шығарған кезде соның тек не шындығын, ақиқатын, әділдігін сөйлеуіміз. Бірде мазхабымыздың басшысы имам азам Абу Ханифа рахматуллахи алейх, сол кісіге, ол кісі енді білесіздер тарихта саудамен де айналысқан, біліммен қатар, сол бір әйел кісі жібектен тігілген киімді алып келіп сатпақшы болады. Сонда имам азам бұның құны қанша деп сұрағанда, ол кісі 100 дирхам деп айтады. Сол кезде имам азам Абу Ханифа бұның құны одан жоғары деп айтады. Сонда әлгі кісі әйел 200 дирхам деп бағасын көтереді. Тағы да имам азам Абу Ханифа, жоқ, бұның құны бұдан да жоғары дейді. Солайша 300 dirham, 400 dirhamga deyin ko'taradi. Sol kezde tağı da bunun konu, budan da joğarı deyin kezde elge ayelgisi siz meni mazaq etip tursiz ba? Nege bulay meğan söylep atıs dep. Sonda Abu Hanifa ol kisiden 500 dirhamga erge kuylekti satıp aladi. Mine bu jerdegi adildik. Egerde joq dep sol tömen bağamen satıp alsa da bolar edi, biroq bu jerdegi mine adildik, dinning adildigi, adamların arasındagi mine adildikning ko'rinisi. Jene osınday bir oqiga Hazreti Omar halifanın kezinde bir Yahudi sahaba Abu Talib ola Ali radiyallahu anhudun üstüne şağımdanıp keledi. Sonda Hazreti Abu Bakr bu ekewinin meselesini qarau üçün şaqırtadı. Sol kezde Hazreti Abu Bakr Ali radiyallahu anhu aytadı, sen mına qarşılasın janına barıp otur dedi. Ötkeni Ali Abu Bakr Hazreti Omar'dın janında oturğan bolad. Sen mına qarşılasın janına barıp otur dep tömenge oturıp qoyadı. Sonda Hazreti Omar bayqaydı, Ali radiyallahu anhudun bir türünen bir aşulanğanlığın, renjigendigin bayqaydı. Biroq alayda meseleni soňuna deyin jetkizip, yani ekewinin arasındagi meseleni şeşip bolgandan keyin Hazreti Omar Ali'den soraydı: "Ey Ali, men seni tömenge oturğizganıma renjidingmi?" deydi. "Türüngden renjigen bayqaldı" deydi. "Joq, Amirul Mu'minin, mu'mindarning amirisi, mening renjigenim başqa narsa" deydi. "Ol ne dese, sen meni Hasan'ın akesi, yani bu Araplarda Abul Hasan deyip aytıladi. Bu Abul Hasan degen söz özünün tikeli atымен atamay, balasının atымен, yani pəlenşenin akesi deyip şaqırılığının sebebi, yani ol adamda hurmetlegendigin belgisi eken. Sen anau Yahudiydi öz atымен şaqırdın, meni oslay şaqırdın. Men sonda oyladım, mına musulmanların arasındagi adillik joğalıp baratırma degen oy tuğundap qaldıma degen ойға мен осыған ренжидім" дейді. Қараңыздар, әрбір сәтте, әрбір амалдарында бұл сахабалар әділдікті, осындай тепе-теңділікті бекем ұстап отырған. Сондықтан біз осы ортада, қоғамда әділдікке ерекше көңіл бөлсек, әрбір қоғамның дамуына, ары қарай жоғары өрлеуіне өте көп үлес қосатын осы әділдік. Тіпті өзіміздің ортамызда, міне отбасымызда, бала шағамыздың өзінде де біз тепе-теңділік, әділдік ұстауымыз керек. Bir balamızda artıqırağı жақсы көріп, екінші balamızda ұнатпау деген сияқты. Әлбетте, әр қайсының өзінің орны бөлек, ұл баланың орны бір бөлек, қыз баланың орны бір бөлек, яки болмаса оның жас ерекшеліктері бөлек. Үлкен балаңызға үлкенше мәміле жасайсыз, кіші балаңызға кішкентайша мәміле жасайсыз, яки болмаса қыз балаға, ер балаға мәміле жасағанда емес, қыз балаға жұмсақ мәміле жасайсыз. Бұл орны бөлек нәрсе. Алайда жаңағыдай сыйлық жасаған кезде, яки болмаса оны жақсы көрген мәселеде, осы мәселеде біз тепе-теңділікті, әділдікті ұстауымыз қажет. Сондықтан Аллах субханаһу ва тағаланың сипатының өзі де мынау әділ деген сипаты бар. Міне бұл адам баласына деген Алла Тағаланың әділдігі, бұл ерекше. Мысалы мынау Аллах субханаһу ва тағала сіз бен бізді жаратты. Жаратқаннан кейін енді бәріміз ертелі-кеш Алланың құзына барарымыз ақиқат. Бірақ әркімнің өзінің амалына қарай, біреу жәннатқа, біреу тозаққа дегендей. Кейде осындай нәрсені айтып жатсақ, адамдар айтады: "Егер де біз тозаққа, жәннатқа барарымыз белгілі болса, неге бірден бізді жарата салысымен Алла Тағала тозаққа, жәннатқа бөле салмады" деп жатады. Алайда дәл солай жасаса, Алла Тағаланың бұл жерде әділдік сипатында нұқсан пайда болады. Неге? Өйткені адам баласын бірін жаратып, бірден тозаққа кіргізсе, яки болмаса бірін жаратып, бірден жәннатқа кіргізсе, әлбетте жәннатқа кірген пенде ол рахат ғұмыр кешеді. Ал енді тозаққа кірген пенде ол азапқа душар болады. Ал енді азапқа түскен пенде айтуы мүмкін: "Я Раббым, сен мені жараттың да неліктен азаптап жатсың? Менің қай кінәм бар, қай жазығым бар?" деп. Міне осындай Аллаға біз арыз шағым айтпасымыз үшін Алла Тағала осы өмірде бізге берді. Ал енді осы өмірдегі әркім өзінің амалына қарай, ізгі амал жасасақ, барар жеріміз жәннат. Енді Алла сақтасын, егер амалдарымыз дұрыс болмаса, барар жеріміз тозақ. Ертең Алланың хұзурына барғанда да біз Аллаға ешбір мін шағым айта алмаймыз. Өйткені өзіміз әркім істеген амалына қарай. Міне осы жерде Алла Тағаланың әділдігі ерекше екендігіне көңіл бөлуге болады. Сондықтан Алла Тағала баршамызға екі дүниенің жақсылығын нәсіп етсін. Баршамызға кез келген мәселеде әділдікті, туралықты сөйлеуге Алла нәсіп еткен болсын. Тіпті соншалықты Алла Тағаланың әділдігін қарасақ болады. мынау кейде бир адилетсиздик туундап жаткан кезде тек гана мусулман эмес, башка дин өкүлү де сизден зулумдук көрүп жаткан болсо, Аллах Таала сонун тарабында болот. Яни Аллах Таала мазлум менен бирге дейди. Onun siz için жасаған кез келген қарсы дұғасы қабыл болуы мүмкін. Сондықтан да Алла Тағала тек қана әділдікті, ізгілікті, бір-бірімізге деген мейірбандықты арттыруын Алла нәсіп еткен болсын. Ва ахир дауана анилхамдулиллахи роббил аламин.